Терскейдегі Мамлютка қаласындағы мектептерге баратын жолдар жөнделіп, суағарлар жаңартылады. Аудан тұрғындарымен кездескен сенат депутаты Ерік Султанов осылай деді. Халықтың өтінішін жергілікті атқарушы билік өкілдеріне жеткізіп, мәселені жуық арада шешулерін сұрады. Тұрғындармен кездесу барысында Нұр Отан партиясының съезінде елбасы жүктеген міндеттермен оларда орындау жолдарымен танысты. Әсіресе көп балалы аналарға көрсетілетін қолдау, ауылдықтардың тұрмысын жақсарту жұмыстары жайлы баяндады. Интерес и активность населения сегодня очень важна для нас. Тұрғындардың қызығушылығы, белсенділігі біз үшін өте маңызды. Кездесуде жалақының өсуі, медициналық көмектер туралы сұрақтар көп қойылды. Көп балалы аналарға төленетін жәрдемақы да өзекті болып тұр. Ең бастысы, халық бизнес идеяларға берілетін 500 000 теңге туралы сұрап жатыр. Бұл азаматтарымыздың кәсіп ашуға дайын екенін көрсетеді деп ойлаймын.